Сол кезде кадрға анам шықты. Әйелдің неге қатты қорыққанын сол сәтте түсіндім. Мен ол көріністі бірнеше рет кері айналдырып қарадым. Себебі өз көзіме өзім сенбедім. Ол қолында пышақ ұстап тұр еді. Үлкен қасапшының балтасына ұқсас өткір пышақ. Анам камераға қарап күлімдеп пышақты ойнақшып бұлғады да кенеттен әйелге қарай атылды. Мен орнымнан ұшып кете жаздадым. Анам әйелдің аяғына пышақты сұғып алды. Әйел кіреберісте құлап, баланы түсіріп алды. Бала шөптің үстімен домалап, жан ұшыра жылай бастады. Әкесі не болып жатқанын енді ғана ұғып, көздері қорқыныштан алайып, айқайлап әйелге қарай ұмтылды. Бірақ анам оны да аямады, мойнынан бір-ақ сұқты. Қанға боялған анам камераға бұрылып, ессіз адамдай күле бастады. Сосын шөпте жылап жатқан баланы байқап, оны жайлап көтеріп алды. Қан болған күйі баланы құшақтады. Сені Джефф